Айзат. Ой, мен бүгін ішке қалдым. Ай, мына жұмыс болмаса, мына жаққа келе алмайын деп тұр. Шашып ал. Рахмет. Толсын қоныстарың, ай сайын көшетін достарың. Помнишь, ең алғашқы рет осылай біз рум-тур жасап, Айзаттың блогын ең бастаған кезде рум-турдан бастаған болатынбыз. Сол кезде Айзатты бүкіл оқырмандарым, онан кейін екінші, үшінші түсіп, ай сайын көшетін достарың ба деп, содан кейін барып, осы бұл деген флиппик, біз осылармен миллиондап тауатырмыз деп, адамдардың назарын аударған болатын. Уж достарым үйреніп алған ғой, каждый раз новый сериалға келіп. Осымен Айзаттардың үшінші пентхаусына рум-тур жасап атқан шығармын. Мына жерде енді потологы, спа бар ғой, Сағынат сол, е? Өте керемет. Үйдің ішінде, этаж үйдің ішінде спа. Енді миға енді бір аңыз сыймайды. Оның барлығы осындай керемет тәжірибенің арқасында. Айзат екеуміз ең алғаш 2021 жылы сентябрь кезінде менің обучениемді таныстық, мен дипломымды табыстадым. Одан кейін бір аптадан кейін Дубайға кетіп қалдық. Келе салып бұл кісілер көшті. Осы мен әдемі енді ол кезде енді көріп жатырмын ғой, бизнес классқа көшті. Рум-тур жасап сөйттім. И оқырмандарыма ол кезде нөлден ашылды парақша. Сразу 10 мыңдай оқырман жиналды. Сосын келесі үйіне бір айдан кейін тағы көшті. Ол үйге барып тағы рум-тур жасадық. 15 мың, 20 мың деп кеткен соң елдер түсінбеді. Бұл немене көше бере ма, өзінің үйі жоқ па деген сияқты жан-жақтан андай қауесет сөздер кетті ше. Құдда дегізген, құйрық бауыр жегізген. Ғалекеңдер келді. Жайдан жай емес, әсем ол екеуі түн ішінде. Бұл кісілерде де бір гәп бар, ертең не қатысыңыз бар екен, ертең білесіздер. Мә, торт пен пирогта тойдық па болсын. Ал, түн ішінде бұл кісілер жайдан жай келген жоқ. Түнгі шай үстінде біраз жұмысты шешіп жатырмыз. Ғалекең, Алла қаласа, ертеңгі кештің ведущие жүргізушісі. Ертең мастер-класс енді басын бастап Айтады, жүргізіп сендер маған сөз бермейтін сияқтысыңдар ғой дейді ғой. модераторлықты маған сені тапсырып барынша сені дақтауға тырысамыз. Оңтүстік бұл жерде саяси сауатты, мемлекеттік саясатқа да қарсы келмейтін, өгізді өлтірмейтін, арбанды сындырмайтын бір жақсы жолын таңдау керек болды. Соны ақылдасуға келдік. Міне, нағыз енді достойный жүргізуші деп, енді айналамызда жүргізуші көп қой, осы кісіні таңдадық, біздің сабаққа күшті келеді. Рахмет ал. Шайымыз ішейік. Тәте, кім соғысқа қатысқан дедіңіз? Біздің шешеміздің әкесі соғысқа қатысқан Әлібек. Ол неде Белоруссияда қайтыс болып, Брестте. Сол село Могиловада жерленген. Соған енді барамыз ғой деп ойлағанбыз. Енді сол реті келмей жатыр. Алла жазса атамыздың басына барамыз. Соңғы кезде что-то бұзылып жүр бұл кісі, үйде тоқтамай. Біреу тауып алған жоқ па далада? Біреу тауып алған жоқсыз ба сіз? Мұнда тауып алдым не? Кемпірі тастайды да шығып кетеді. Лекен, күшті екен, не қалтасы не деді? Өзің күшті. Нанды түктеп алып алды запасқа. Не үшін запасқа алып алдыңыз? Не істейін деп жүрсіз? Машинамызды күзіп қалды келіп алу керек. Өйткені Алматыға орай қолмала ғой. Қазір жындар, қазір құлсуып кетеді. Киімдер түктеп дайын тұру керек. Кішкенем жылқаса болды. Білесіз ғой мен бүйтіп алып жүретінімді. Мен машина тола киім. Үйбай қойшымам. Айтып тұр олай жүрмейтін шығар, тола киім деп қояды.